Үшінші мегаполисте Ақжол демократиялық партиясының мүшелері бас қосты. Жиын барысында партия төрағасы наурызда өткен сайлау науқаны кезінде белсенділік танытқан бақылаушыларға хат табыстап, арнайы төсбелгі тақты. Бас қосуға Жамбыл, Түркістан облысы, Қызылорда облысы мен Шымкент қалалық филиалдарының өкілдері қатысты. Сайлауда әркімнің ақ парталасы, ағымдағы жылдың наурызда айында өткен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихат сайлауында ақжолдықтар да бақтарын сынаған еді. Бүгінде тартысты өткен саяси науқанда белсенділік танытып, әділдік жолында аянбаған ақжол партиясының бақылаушыларына құрмет көрсетілді. Атап айтқанда, елдің экономикалық дамуына үлес қосқан азаматтарға еңбек мейілме және әділ сайлау үшін төсбелгілері табысталды. Осы биылғы сайлауда Шымкент қаласы мәслихаты депутаттарына үміткер ретінде қатыстым. Бұл сайлауда өте белсенді жұмыс істегенім үшін бүгін үлкен марапатқа ие болып атырым. Әрине қуаныштымын. Мен осы 25 жыл басшы болып істеп жүріп, бірде бір партияға өткен емеспін. Бұл Ақжол партиясына өткен себебім осы қарттар үйінде қаланың орталығында орналасса да осы күнге дейін газ қосылмаған, көмірмен жанып, бір қыз қариялар жаурап шыққан. Сол жылы жазда осы парламент депутаты Қазбек Иса ағамыз қарияларға амандасуға келіп, каникулға шыққаннан кейін. Біз енді жоғымызды айтып, мұң мұқтажымызды айтып, парламенттің депутаты күніге келмейді ғой деп, ол кісіге газ қосып беруді өтінгеміз. Осы Қазбек Иса ағамызға үлкен рахмет. Министрлікке де, әкімдікке де хат жазып жүріп, 3 айдың ішінде қарттар үйіне газ қосып берген. Осы сайлауда өте белсенді жұмыс істеді. Барлығы бүгін, барлығы емес, енді бір 2% ғана марапатталды. Оның үстіне біздің қарттар үйінде өмір сүретін қарияларымыз барлығы 100% Ақжол партиясына дауыс берді осы сайлауда. Ұжым да солай дауыс берді, өте көп дауыс жинады. Жиын барысында партия төрағасы Айзат Перуашев сөз алып, сайлаудың әділ өтуін қырағылықпен қадағалап, партияның саяси белестен абыроймен өтуіне азаматтық батылдықпен табандылық танытқан әрбір партияласына алғысын білдірді. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Қазбек Иса бұрынғыдан өзгеше өткен сайлауда қайсар мінез танытқан бақылаушылардың ерлігін тілге тиек етіп, алда талай игі істерді бірге атқаратынына сенім білдірді. Сайлау енді біраз уақыт өткеннен кейін былай баға беруге болады. Негізінде болатындай болды. Бұндай өткір осыншама тығыз бәскерістік бұрын кезде болмаған. Оны барша біздің мына бақылаушыларымыз, біздің үміткерлерімізді айтып отыр. Сонда да енді халықтың қолдауы бар, халық арасында не дейміз, беделі бар азаматтар жеңіске жетті. Сондықтан нәтижені біз бірден Ақжол партиясы осы өткен сайлауға бірден өз бағасын берді. Біз өз арнайы үндеуімізді жарияладық. Бірақ бұл сайлау әрине көп жаңалық болғаннан кейін бұрынғы сайлаудан гөрі басқаша өтті. Сол таластың ішінде тартысып жүріп, біз сол өзіміздің парламентке бардық, Ақжол партиясы. Осы жолда күрескен, жаңағы сол әділдік үшін күрескен біздің Ақжолдың осы бүгінгі сенімді өкілдері бар, жаңа кандидаттарымыз бар, солардың бәрін осы 4 өңірді жинап, мына жерге Түркістан, Шымкент, Қызылорда, Жамбыл соларды жинап, соларға бүгін біз марапаттап алғыс хатымызды беріп жатырмыз. Әділ сайлау қорғаны деген төсбелгі шығарды, соны тапсырып жатырмыз бәріне. Айта кетсек, жалпы Шымкентте Ақжол партиясының 22 мыңға жуық мүшесі бар. Бүгінде әр өңірден жиналған ақжолдықтар бір мүдде жолында саяси белсенділікті жалғастырып, елдің үмітін ақтауға бар күш жігерлерін салуға уағдаласты. Нұрқанат Жарылқап, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.